Барлығыңызға сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздерге жылдам дайындалатын дәмді салаттың жасалу жолын ұсынамын. Менің отбасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Дәмі тіл үйіретін салатты сіз де жасап көріңіз. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бізге керекті заттар: қияр, ірімшік, шұжық, кукуруз және майонез. Ең алдымен қиярды, шұжықты, ірімшікті видеодағыдай ұзынша етіп турап аламыз. Менің каналымда оңай жасалатын салаттың жасалу жолдары бар, қарап көріңіздер. Мінекей, барлығын турап, дайындап алдым. Ең алдымен ыдысымызға туралған қиярды саламыз. Сонан соң шұжықты саламыз. Оның үстіне ірімшікті саламыз. Енді кукурузды саламыз. Сонан соң майонезді саламыз. Менің каналымда үй жағдайында жасалатын майонездің жасалу жолы бар, қарап көріңіздер. Барлығын жақсылап араластырамыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Алда бұйырса, көптеген тағамдардың жасалу жолдарын салатын боламын. Асыққанда жасайтын оңай салаттың бірі. Мінекей, достар, жылдам дайындалатын дәмді салатымыз дайын. Менің отбасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Оңай жасалатын, дәмі тіл үйіретін салатты сіз де жасап көріңіз. Осы видео ұнаса, достар, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ақшолпан.